Халықаралық ғалымдар тобы ажалдың бір сәтте болмайтындығын, яғни су ішкілігі таусылған адамның бірден өліп кетпейтінін анықтады. Бұл жайында islam.kz порталы аталмыш зерттеу материалдары жарияланған New England Journal of Medicine мерзімді басылымына сілтеме жасай отырып мәлімдеді. Яғни адамның мына дүниедегі ақтық сапары бір мезетте емес, біртіндеп жүзеге асады. Сонымен ажал жастығына бас қойған адам қай уақытта толық мәйітке айналады? Бұл тарапта арнайы жүргізілген тәжірибе барысында ғалымдар қарқынды терапия бөлімінде жатқан ажалы тақап қалған 600-ден астам адамның өмірінің соңғы сәтін қадағалап зерттеулер жүргізген екен. Олардың туған туыстарының немесе отбасының келісімімен беті бері қарамайтын пациенттерді өмір сүруге қажетті нәрселермен қамтамасыз ететін жүйеден ажыратады. Адамның жан тәсілім ету процесін қадағалай келе классикалық өлімнің тік сызығы деген ұғымды саналарынан сып тастауына тура келді. Дәлірегі, адам жан тапсырар кезде кей пациенттердің жүрегі бір тоқтап қайта соққан. Аталмыш процесс өлім халіндегі пациенттердің 14%-нан байқалған. Жүрек қызметінің тоқтап қайта іске қосылуы бірнеше секундқа созылған. Тіпті бір пациенттің тоқтап қалған жүрегі аттай 4 минут 20 секундтан кейін қайта соққанына куә болды. Осы орайда айта кету қажет. Бұл зерттеулердің мақсаты ажалы тақаған адамның қалай жан тапсыратын қызық көріп, әуесқойлықты қанағаттандыру емес, ағза донорлығы мен трансплантациялау саласында қолданатын стандарттарды қайта сүзгіден өткізуге саяды. Аталған зерттеу нәтижесінен белгілі болғандай, адам өлген соң 5 минут күту керек дейтін стандарттың растығы тағы бір мәрте дәлелденді. Осы уақыттан кейін донор процедурасына кірісуге болады. Қосымша мәлімет: жалпы медицинада өлім бірнеше сатыдан тұратын күрделі құбылыс. Термалды, биологиялық және мидың өлуі. Алғашқы сатысы преганалды хал, яғни агония. Бұл сатыда адамның санасы тұманданып, тілі күрмеленіп, миға баратын және қандағы оттегі мөлшері азаяды, қан қысымы төмендейді, жүйке жүйесінің қызметі де бұзылады. Осындай халге тап болған адамның бетін бері қаратуға болады. Келесі саты клиникалық өлім. Жүрек пен тыныс алу ағзаларының қызметі баяулайды. Яғни бұл сатыда организмдегі барлық өмірлік процестер сырттай қарағанда тоқтап қалғандай көрінеді. Дене температурасы төмендеп, яғни адамның денесі суып, оттегі мөлшері қатты төмендейді. Соған қарамастан, организмдегі оттегі мөлшері жасушаларды қоректендіруге жеткілікті деңгейде болады. Бұл саты 5-6 минутқа созылуы мүмкін. Бұл сатыда да адамның бетін бері қаратып алуға мүмкіндік бар деп есептелінеді. Осыдан кейін биологиялық өлім басталады. Организмдегі барлық процестер тоқтайды, әрі оларды қалпына келтіру мүмкін болмайды. Оттегі мен өзге де қоректік заттар болмағандықтан организмде ыдырау процесі басталады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.